Семейде боччадан іріктеу жарысы өтті. Қазіргі таңда бұл мүмкіндігі шектеулі жандар арасында жылдам дамып келе жатқан спорт түрлерінің бірі. Іріктеуге 18 спортшы қатысып бақ сынады. Боча жарақат алу қаупы жоқ спорт түрі. Бұл спорт пен орталық жүйке жүйесінің зақымдануының ауыр түрлерімен сырқаттанатын және омыртқа жарақаттар бар адамдар да ойнауға болады. Бұл спорт түрінің ерекшелігі де осы да. Ойын дәлдікті, жинақылықты, төзімділікті қажет етеді. Тактикалық ойлау қабілетін дамытады. Абай облысы мәслихатының төрағасы Қуаныш Сүлейменов боча мүмкіндігі шектеулі жандардың уақытын тиімді өткізуіне қажет спорт ойыны екеніне тоқталды. Біздің облыс бойынша 24 мыңға жуық осындай балаларымыз бар. Бұл балалардың осындай сайысқа келіп жүргені, ол дегеніміз ол балалардың елмен бірге жүрген дұрыс. Республика бойынша сенат тарапынан қолдау жасалып отыр. Федерацияны республика бойынша басқарып отырған сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев, әр облыс бойынша мәслихат төрағалары. Өз тарапымыздан біз өзіміздің депутаттық корпусынан қала бойынша, облыс бойынша бизнесте жүрген біздің азаматтар арқылы бұндай сайыстарға қолдау жасауға, бұл балалардың, бұл кісілердің елден қалыспай, бірге жүргеніне атсалысып жұмыс жасаймыз. Былтыр Кенжехан Баймұратов Қазақстан чемпионатында 3-ші орын алып, бочадан жаттықтырушы болып жұмысқа орналасқан. Қазір ол алдағы чемпионаттың жүлдегері атану үшін қызу дайындық үстінде. 23-те Черкадан 3-ші орын алып келдім. Қазіргі уақытта сол жаңағы стипендияны алып отырмын орталықтан. Енді бәріне айтарым, осы ойынға қатысып, осы мүгедектерді үйде отырмай, спортқа айланысса дейм. Енді алдымызда келе жатқан чемпионат Қазақстан болып тұр. Бұйырса енді жүлделі болып келеміз деген ой бар. Кубок Қазақстаннан және қалған орындарымыз бар. Бірінші, екінші, үшінші орындар бар. Қазір спортшым бар. Финляндияға және спортқа осы тақауда барады. Байқауға жиыны 18 спортшы қатысты. Оның жетеуі іріктеуден өтіп, бірінші орынға ие болды. Жеңімпаздар маусым айында Астанада өтетін Children Paralympic Games инклюзивті фестиваліне қатысады. Аружан Таубек, Талшын Шақыртқан, Анатолий Тернов, Семей телеарнасы.